Қайырлы кеш, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Жұмамұрат, сурд аудармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы апатқа кінәлілер жауапқа тартылады. Президент тапсырмасымен арнайы комиссия құрылды. Егінге су жоқ, қурап жатыр. Жамбылдық шаруалар шығынға баттық деп шырылайды. Үкімет су мәселесін қалай шешпек? Мен Берік Жұмабайұлы толығырақ айтамын. Алматыда 20 жастағы бойжеткенді бір топ қыз ұрып соғып жезекшілікке мәжбірледі. Олардан қашпақшы болған жәбірленуші биіктіктен секіріп кетті. Қыздың туыстары кінәлілердің жазалануын талап етіп отыр. Құзырлылар не дейді? Күдіктілер неге бостандықта жүр? Мен Әйгерім Пернебек жәбірленуші тараптың жанайқайын жеткізем. Мемлекет басшысының тапсырмасымен Маңғыстау атом энергетика комбинатындағы апатқа байланысты комиссия құрылды. Кінәлілер жауапқа тартылады. Премьер-министр Әлихан Смайылов осылай деді. Сондай-ақ ол жағдайды реттеуге қатысты тапсырма берді. Маңғыстау облысының әкімдігі энергетикалық комбинаттың қолданыстағы жабдықтардың іске қосу және жаңғырту бойынша шаралар қабылдауы тиіс. Энергетика министрлігі Кегок компаниясымен бірлесіп батыс энергетикалық торабының қалыпты жұмысын қамтамасыз ету керек. Елдің батысында энергия беруде шектеулер болу мүмкін. Кегок акционерлік қоғамның басқарма төрағасы Қаныш Молдабаевтың айтуынша, электр тұтыну көлемі артқан жағдайда Орал, Атырау, Маңғыстау бағытында қуат транзитінің артық жүктемесін болдырмау үшін қосымша шектеулер енгізіледі. Маңғыстау энергия торабында өндіріс нысандарында 65 мегаватт көлемде шектеу сақталып отыр. Бұл шектеулер Маңғыстау атом энергетика комбинатында қуаты 140 мегаватт болатын. Номері бірінші блоктың өшірілуінен туындаған электр тапшылығымен байланысты. Маңғыстау атом электр комбинаты тарапынан электр қуатын таратудағы ақауды қалпына келтіру жұмыстары қазір жүріп жатыр. Қазмұнайгаздың басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев Атырауға барып, мұнай өңдеу зауытын қайта іске қосу барысымен танысты. Болған жағдайға қарамастан зауыт жинақталған қор есебінен мұнай өнімдерін жөнелтуді жалғастыруда. Кеше Атырау мұнай өңдеу зауыты факелінен 2 сағатқа жуық газ сыртқа шықты. Бұл шамамен 8000 текше метр технологиялық газ. Қуаты 110% жұмыс істеп тұрған зауыт бір мезетте тоқтаған кезде апаттан сақтаудың жалғыз жолы осы болды, дейді зауыт директоры. Апаттан 2 сағаттан соң электр энергиясы қайта беріліп, технологиялық қондырғыларды іске қосу, баптау жүргізіле бастады. Шымкент және Павлодардағы мұнай өңдеу зауыттарының күрделі жөндеуге жабылғанын ескерсек, тезірек іске қосу маңызды. Дегенмен жұмыс толық қалпына көшу үшін әлі 2 күн керек. Зауыт директоры Директорның айтуынша, қазір қорда 26 мың тонна автобензин, 34 мың тонна дизель отыны, 1,5 тонна сұйытылған мұнай газы, 6 мың тонна автокеросин бар. Бұл бір аптаға толықтай жетеді. Да, это не первый случай. Бұл алғашқы жағдай емес. 2021 жылы 69 миллиард, былтыр 2 миллиард теңге салық келді. Биыл одан да аз болады деп ойлаймын. Міне, 3 тәулік мұнай өндеген жоқпыз. Бұл 45 мың тонна. Екіншіден катализаторға, жабдықтарға шығын келді. Қазір шығынды толық айта алмаймыз. Аймақта электр энергиясы жеткілікті. Тек қамтамасыз ету және жеткізу жүйесі сенімсіз. Зауыт жұмысы сол себепті тоқтады. Қазір зауыттың технологиялық қондырғылары біртіндеп көшіп жатыр. Қазмұнайгаз басқарма төрағасы Мағзұм Мырзағалиев зауыттағы жағдаймен танысқан соң электр қуаты үзілуі салдарынан жартылай және толықтай тоқтаған еншілес кәсіпорын басшыларымен бейнеконференция арқылы селекторлық кеңес өткізді. Апат салдарынан Атырауда 33 кен орнында жұмыс тоқтаған. Өзеннойгазға қарасты кен орындарында жыл басынан бері электр қуаты 11 рет ажырап, 13 мың ұңғымада жұмыс тоқтап, 5 миллиард теңге кірісінен айырылған. Өзге де кәсіпорындарда шығын шаш етектен. Жалпы биыл қазмұнайгазға қарасты кен орындарында электр қуаты 153 рет үзіліп, салдарынан 75 мың тонна мұнай өндірілмеген. Өзен мұнай газда Маңғыстау облысында біздер осы соңғы 2-2 жарым жылдың ішінде 60 миллиардқа жуық қаражат жоғалттық, сондай бір тап болдық. Соған арнап біз осы мәселені шешу үшін біз өзенде үлкен электр станция саламыз деген жоспарымыз бар. Біз 3 апта бұрын ғана итальяндық Эни компаниясымен сондай бір келісімге қол жеткіздік. Атырау мұнай өңдеу зауытына қатысты айтатын болсам, бізде сондай жоспарымыз бар. Біз қазір тиісті зерттеулер бастадық. Мағзұм Мырзағалиев басты мақсат зауытты және өзге кен орындарын қауіпсіз іске қосу, дейді. Базаргүл Әдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.
Алматы облысы Қарасай ауданында мопед тізгіндеген ер адам рөлді басқара алмай ғимараттың қақпасына соғылды. Салдарынан қасындағы қызы көз жұмды. Жантүршігерлік жол көлік оқиғасының видеосы әлеуметтік желіде тарады. Ауыр соққыдан жүргізуші және 6 жасар қыз бала түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Алайда бүлдіршін есін жимастан қайтыс болды. Облыстық полиция департаментінің ақпаратынша қазір тергеп тексеру жүріп жатыр. Айта кетейік, биыл Алматыда 5000-ға жуық мопед жүргізушісіне айыппұл салынған. Ал Атырауда жайық үстінде екі қайық соқтығысып 9 адам ауруханаға түсті. Су көлігінің бірінде 10, екіншісінде 25 адам болған. Зардап шеккендердің арасында 4 бала бар. Олар облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Оның ішінде 6 жасар бүлдіршін жан сақтау бөлімінде жатыр. Аталған жайт бойынша тергеп тексеру жұмыстары жүргізілуде. Екі қайықта адамдарды серуендетуге бағытталған қайықта қазіргі таңда олардың барлық құжаттарының тиістілігі тексерілуде. Сондай-ақ қазір аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 344 бап 1-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Орал қаласында 12 жастағы қызды зорлады деген күдікпен 5 адам қамауға алынды. Қызды жәбірлегендер 9-шы және 10-шы класс оқушылары мен студент. Бұл туралы Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінен хабарлады. 6-шы класта оқитын қызының үйге келмегеніне алаңдаған анасы полицияға хабарласқан. Шоғылған жеткіншек бір күннен кейін жалдамалы пәтерден табылды. Айтуынша оған осы үйде зәбір көрсеткен. Күдіктілер бірден қамауға алынды. Полиция бұған қатысты қылмыстық іс қозғады. Девушка знала только лишь одного. Қыз бала жасөспірімдердің біреуін ғана танитынын айтты. Соның сөзіне еріп, пәтерге барған. Сол кезде ішімдікке масайған жігіттер оны зорлапты. Жәбірлеушінің ішімдік ішпегенін анықтадық. Күдіктілер бұған дейін ұрлық пен тонау секілді қылмыс жасаған үшін істі болған. Біреу тіпті 3 рет сотталған. Оларға айыпталған бап бойынша 20 жылға соттау жазасы қарастырылған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысына қатысты. Жиын барысында президент халықаралық құқық негіздері мен оның маңызды қағидатының бөлінбейтін кешенді және тұрақты қауіпсіздіктің бұзылуы қалыпты жағдайға айналғанын айтты. Сонымен қатар алдағы уақытта трансұлттық ұйымдасқан қылмысқа заңсыз есірткі айналымына және кейбір қылмысқа қарсы күреске баса мән берілетінін жеткізді. Терроризмге, сепаратизмге және экстремизмге қарсы іс-қимыл жөніндегі 2025-2027 жылдарға арналған ынтымақтастық бағдарламасын жаңартуға күш салуымыз керек. Бұдан бөлек Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының 2024-2029 жылдарға арналған есірткіге қарсы стратегиясы мен оны жүзеге асыру жөніндегі іс-қимыл бағдарламасын қабылдауды ұсынады. Бұл шаралардың бәрі тұрақтылыққа және Шанхай ынтымақтастық ұйымы кеңістігіндегі қауіпсіздікті жүйелі түрде күшейтуге септігін тигізеді. Мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастық ұйымында инвестициялық қор құру мүмкіндігін қарастыруда атап айтты. Сондай-ақ сауда экономикалық байланыстарды кеңейтуді және ірі стратегиялық порттар мен логистикалық орталықтардың серіктестік желісін құруды ұсынды. Айта кетейік, Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің келесі саммиті Астанада өтеді. Обрело создание современной транспортной инфраструктуры. Жүк жеткізудің дәстүрлі тізбегінің үзілуіне байланысты заманауи көлік инфрақұрылымын құрудың және жаңа бәсекелі бағыттар ашудың стратегиялық маңызы арта түсті. Бір белдеу бір жол мегажобасымен Транскаспий халықаралық көлік бағдарын жүзеге асыруға бірлесе күш салу арқылы біз солтүстік, оңтүстік және шығыс-батыс дәліздерінің мүмкіндігін ашудың барлық алғышартын қалыптастырамыз. Іс жүзінде шара ретінде ірі стратегиялық порттар мен логистикалық орталықтардың серіктестік желісін құруды ұсынамыз. Ғылыми болжамдарға сүйенсек, жылдан жылға су мәселесі қиындай түседі. Бұл әлемді алаңдатып отыр. Ал табиғи су көздеріне аса бай өлке болып саналмайтын Қазақстан үшін құрғақшылық тіпті өзекті. Үкімет проблеманы қалай шешуде? Әріптес Мақпота Базарбай тарқатып айтады. Ауыл шаруашылығы саласы суға тікелей байланысты. Алайда қазір шаруалар егістікке су таппай қиналуда. Тіпті сулы, нулы саналатын өңірлердің өзінде жағдай мәз емес. Қазіргі уақытта жоспарланған су жіберу кестесі толық көлемде орындалмауда. Осыған байланысты министрлік бекітілген кестеге сәйкес келетін суды қамтамасыз ету бойынша контрсеріктестермен жұмыс жүргізуде. Жамбыл облысы бойынша бүгінгі күні мұздықтардың әлсіз еруі салдарынан Қырғызстан аумағындағы су қоймаларының аз толуына байланысты күрделі жағдай байқалады.
Қатты ыстығауа құрғақшылық қаупын арттырып отыр. Осылай деген экология министрі су көп жұмсалатын дақылдарды егуді азайтуды ұсынды. Бұл ретте ауыл шаруашылығы министрі суды тиімді тұтынудың амалдарын тауып, ысырап жасағандарға шара қолдану керек дейді. Суды арналар арқылы тасымалдау кезінде нормативтен тыс үлкен шығындар орын алып жатыр қазіргі таңда. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес суды ұтымды пайдаланбағаны үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Алайда бүгінгі таңда су шаруашылығы ұйымдарының суды ұтымсыз пайдаланғанының үшін жауапкершілікке тарту туралы бірде-бір факт әлі жоқ. Вегетациялық кезеңді тиімді өткізу егіннің түсімі мен елдің азық-түлік қауіпсіздігіне тікелей байланысты. Бұл ретте суармалы жерлердің көбі оңтүстік өңірлерінде. Барлығы дерлік сырттан, яғни көршілес елдерден келетін суға тәуелді. Сондықтан өзімізде барды тиімді пайдалану керек дейді үкімет басшысы. Бұл жерде бірінші кезекте өзімізде бар су қорын үнемдеп, тиімді пайдалану мәселесін бір жүйеге келтіру қажет. Елімізде судың 65% ауыл шаруашылығына жұмсалады. Алайда сол судың жартысына жуығы техникалық жағдайы әбден ескірген каналдардан егістікке жеткенше құмға сіңіп ысырап болуда. Бұл үлкен шығын. Ғылыми болжамдарға сәйкес судың көлемі азая береді. 2040 жылға қарай су тапшылығы шамамен 15 текше километрге жетеді. Сондықтан үкімет басшысы судың басында отырған елдермен халықаралық шарттарға сәйкес міндеттемелерді сақтау бойынша жұмысты күшейтуді тапсырды. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолыбаев, Астана Таймс. Жамбылдық диқандар еткен еңбек төккен тер далаға кетті деп шырылдайды. 80-нен астам шаруаның егінімен бақшасы қурап қалған себебі су жоқ. Шаш етектен шығынға батық деген олар бүгін ауылдағы әкімдіктің алдына жиналды. Бәрі өліп атыр мысалы. Судың кесірінен мынандай болып атыр мысалы. Қанша расход жіберіп атық бұл жерге? Мен қараңыздар мына. Бәрі өліп. Қанша расход? Оны кім көтереді расход? Шаруалар бұған шенеуніктерді кінәлайды. Себебі егілген дәнді дақылмен бау-бақшаны қуратып, аптап ыстықта су бермей қолдан жұт жасады дейді. Біз үкіметтен техника сұрап отқан жоқпыз. Айналдырған қара су сұрап отырық. Мынау бақша деген мынау қурап жатыр. Қанша шаруа бар мына жақта, қанша жер бар, қанша халық бар. Судың шамасына қарай договорды тұрғызу керек еді. Айту керек еді, болды. Біз шамамыз осы суға жетеді только осы жерге. Қалған халықты шулатпау керек еді. Суымыз асаға бекерге ағып жатты ары қарай, өзенге қарай. Жамбыл ауданына, әкімшілікке, су басқармасына, облыстық су басқармасына барлығына бардық. Бармаған жеріміз қалмады. Әдемілеп шығарып салады. Жиналған шаруалардың кемінде 10 гектар, кейбірінде 40 гектарда егістік алқабы бар. Суармалы жерлерінің су көрмегеніне 2 айға жуықтапты. Аңқасы еуіп, алқаптары қураған диқандар түксіз қалдық деп алдына келген аудан әкімінің орынбасарын төтеп жеді. Ол жерге бір куб судың көлемі қажет. Енді қазір судың тапшылығына байланысты біз мүмкіншілігінше 500 литр судың көлемін жасап беруге, қамтамасыз етуге жұмыс жасап жатырмыз. 500 есіп тұрсыз ба? 500 литр су жетпейді деп тұрып қойсыз. Енді басқа су жоқ, не істеймін? Қақтан тауып келеміз? Тіршілік нәрінен тарыққан шаруалар енді не істерін білмейді ал. Жақын күндері су келмесе егістікке салған шығынымыздың өтеуін сұрап, облыс әкіміне барамыз деп бел буып отыр. Ал экология министрі мұның бәріне суармалы жерлерінің көрсеткішін 2 есе көбейтіп, өтірік ақпарат берген Жамбыл облысы әкімдігін кінәлайды. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Борантаев, Астана Таймс, Жамбыл облысы. Солтүстік Қазақстанның Қызылжар ауданында 40 буын қаптап кетті. Ауыл тұрғындары жәндіктерді смартфонға түсіріп, әлеуметтік желіде жарыса жариялап жатыр. Осы уақытқа дейін зиянкестер 3 ауылды бүтіндей орап алған. 40 буын өсімдіктің кез келген түрін жеп, жасыл желекті жаппай қырып жатыр. Тұрғындар жәндіктерді сан мәрте улағанмен нәтиже шықпай тұрған көрінеді. Ал құзырлы органдар әзірге үнсіз отыр. Алматыда 20 жастағы бойжеткенге 7 қыз жабылып, ұрып соғып қоқан лоқу көрсеткен. Ол аздай оларға тағы бір жігіт қосылып, қызды зорламақ болған. Шәбірленуші қашып құтылу үшін қимыраттың 3-ші қабатынан секіріп кетіпті. Сұмдық оқиға туралы толығырақ Айкерім Пернебек айтады. Алматыдағы Абылайхан көшесінің бойында тәулікке жалға берілетін үйлердің бірінде жағастатарлық оқиға болды. Қалаға арман қуып жұмыс істеуге келген жас қызды құрбысының таныстары алдап үйінен шығарып, артынша соққыға жығып, қинап, жезекшелікке итермелеген. Ал бойжеткен мұндай теріс жолға түскеннен өлгенім артық деп мынандай биіктіктен секіріп құлаған. Абырой болғанда аман қалды.
Аты жөн атамауды жөн көрген қала тұрғыны екі айға жуық уақыт төсекке таңылып жатыр. 20 жастағы бойжеткен жан түршігерлік оқиғадан кейін аяғына тік тұра алмайды. Оның қолы, саусақтары екі аяғы мен арқасы сынып зақымданған, миы шайқалған. Саған екі сағат беремін, екі сағатты сен 100 мың теңге қойып бересің маған деді. Олардың қолында пышақ тұрды. Олар айтты, 5 жігітті кіргізіп беремін осы квартира. Солармен жатасың деп айтты. Осындай бір приложение арқылы жұмыс істейсің деді. Істемеймін қызбын деп қоймай қойдым. Сол кезде квартираға бір еркек келді. Сосын аржан деген қыз тұрды, нағызды алды, кіре бер деп айтты. 10 мың теңге деді. Сол кезде не істерімді білмедім да. Сындеген сол кухняға қарай шықтым, терезе ашық тұр екен да, сынмен жатқым емес, сол үшін мен секіріп кеттім ол терезеден. Анасының айтуынша қыз шошып қалған, түнде дұрыс ұйықтай алмай, төсекке байланған сәттен бері өзі жұмыстан шығыпты. Құзырлыларға жүгініп көмек сұраған, алайда іс бір орында тұр дейді. Өмір сүргенге мейті анашым, сізге масыл болдым деп жылайды болды. Тұруға болмайды деді врачтар. 100 звондадым. Қара жаңа Алмалинский роботының постына дежурныйларына 100 рет звондадым. Өсіп заявлен жаздым. Біреусі қаралып атыр дейді. Біреусі ондай заявлен жоқ дейді. Біреусі іс жүріп атыр. 18 күні барғанда ешқандай заявление болмаған, бәрін утилизацияға жібере салған архивқа. Не себепті сіздер оны жібердіңіздер архивқа дегенімде, сіздің қызыңыз қол қойып берді, ешкімге шағымдамаймын деп деді. Мен айттым, қызымның қолысынған. Қалай сіздерге жазып береді, оны мүмкін емес қой. Ал Алматы қалалық полиция департаментінің ақпаратынша қазір бұған қатысты тергеу жүріп жатыр. Бұл іске қатысты қылмыстық істер келіп, Алмалы аудандық полиция басқармасымен тергеу жүргізіліп жатқан хабарлайды. Объективтік жағдайлар анықталуда. Қазіргі уақытта іс жүргізу аясында кешенділік, толықтылық және объективтілік қағидаттарын қатаң сақтай отырып, қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Тергеу барысы Алматы қалалық полиция департаменті басшылығының бақылауында. Зардап шеккен бойжеткенмен оның туыстары бұзақыларды жазалап, әділетті іс жүргізуді талап етіп отыр. Жәбірленуші ұзақ уақыт ем қабылдап, оңалту шараларынан өту керек. Алайда дәрі-дәрмекпен емге кететін шығын оларға үлкен салмақ салуда. Себебі көп балалы отбасында тек әкесі жұмыс жасайды. Әйкерім Пернебек, Қанат Кегізбаев, Астана Таймс, Алматы. Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тұрғындары тыңайтқыш шығаратын зауыттан зардап шегіп отырмыз дейді. Айтуларынша өндіріс орнынан көтерілген шаң денсаулықтарына зиян тигізуде. Шаманы еске тұншығамыз дейді олар. Ал жауапты басқармадағылар бұны жоққа шығаруда. Тараптарды тілшіміз тыңдады. Өндіріс орны 5 жыл бұрын ашылған. Мұнда егін шаруашылығына қажетті тыңайтқыштар дайындалады. Бірақ тұрғындар оның пайдасынан зияны көбірек дейді. Тоқтаусыз жұмыс істейтін зауыттан шаң көтерілген кезде демалу мүмкін емес көрінеді. Соның салдарынан тыныс алу жолдары және тері аурулары көбейгенін айтады. Азанда көп ашитын арам. Іс қояды. Демал алмайсын. Кешкіліп демал алмайсын. Сосын адамның өкпесіне де жүрегіне де зияны бар оны. Енді ұғой, ұғой. Зауыт істеп атқанда шаң көтеріліп тұрады. Шаң көтерілгенде қолқаңды басады. Қазір мен бронхит болдым. Жиналғандардың айтуынша зауыттан тыңайтқыш алуға келетін жүк көліктері де өте көп. Олар да көшенің шаңын аспанға көтеріліп, терезе аша алмаймыз дейді. Балдарға жара шығып көшіп кеткендер бар бұлардан. Мінекі қышымамыз, мінекі үстіміздің бәрі аллергия. Осы бәрі осы удан. Өндіріс орнына барғанымызбен түсірілім тобына қақпадан әр асу мүмкін болмады. Ал жауапты басқармадағылар бұл мәселеге қатысты тұрғындар тарапынан ешқандай арыз шағым түскен жоқ дейді. Олар зауыттың қоршаған ортаға зияны жоқ екенін айтады. Төртінші класс апасыз қауіпсіздікке жататын мекеме болып есептеледі. Шығаратын сульфатты, ұнтақ күйінде алып келген сульфатты гранулаға айналдырады. Бұл жерде былай күрделі химия процесі жүрмейді, тек қана ұнтақты гранулаға алып барады. Басқарма басшысының орынбасары алдағы уақытта өндіріс орнына тексеру жүргізетіндерін айтты. Ал тұрғындар зауытты басқа жаққа көшірсін деп талап етуде. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.
Костанай облысы Бейімбет Майлин ауданына қарасты үш ауыл бір айдан кейін ауызсумен қамтылады. Жаңа су құбырының құрылысы аяқталуға жақын. Жобаға Аманат партиясы қолдау көрсеткен. Бастапқыда жобаны жүзеге асыру 2 жылға жоспарланған, кейін түзетулер енгізіліп, құрылыс тағы бір жылға созылды. Жалпы құны 700 миллион теңгеден асады. Осы айда мердігер жұмысты аяқтап, құбырды пайдалануға бермек. Қазір сумен қамтамасыз ету бойынша сынақ жұмыстары жүріп жатыр. Мен алғысымды білдіргім келеді. Бізде қазір өте жақсы, әдемі су беріп жатыр, жаңа водопровод. Соған көп-көп рахмет айтқым келеді. Айта кетейік, Аманат партиясы Рудный Ақтөбе тасжолын жөндеу жобасында қолға алған. Қазір оның да жөндеу жұмыстары аяқталып қалды. Мәжіліс депутаты Альберт Рау республикалық бюджеттен қаржы бөлінген барлық нысанда аралап көрді. Сапар барысында аудан тұрғындарымен кездесіп, жаңа 5 жылдық ауыл аманаты бағдарламасы бойынша түсіндірме берді. Прежде всего, это, конечно, реализация программы партии «Аманат». Біріншіден бұл әрине биылғы жылдың наурыз айында сайлаушыларымыздың алдында қабылдап қорғаған «Аманат» партиясының сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру. Сондықтан біз нақты сапарларда, ең алдымен республикалық бюджеттен қаржыландырылған жобалардың қалай жүзеге асып жатқанын көріп жатырмыз. Біз күзде қабылдайтын жобаларда жаңа бюджетті пысықтап жатырмыз. Сол арқылы облыстық партия бағдарламаларының жобалары енгізіледі. Жақсылық жасап жарсайық. Елорда тұрғыны Сәуле Түсіпованың өмірлік ұстанымы осы. Ол мүгедек арбаны жалға беретін кәсіп ашқан. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жанға қажетті жабдықтардың барлығы қолжетімді. Сәуле Түсіпова бірінші топ мүгедегі. Ол бір жыл бұрын жолдасымен бірге жеке кәсібін ашқан. Іскер әйел ерекше қажеттіліктері бар адамдарға арнайы құрал жабдықтар жалға береді. Айтуынша келушілер күннен күнге көбеюде. Қол арбаны қажет ететіндер көп, балалар, жасөспірімдер, ересектер бар. Қай жастағылар қажет болса, бізде бәрі табылады. Адам өзі ғана өмір сүріп қоймай, өзгеге де жақсылық жасағаны дұрыс. Мұнда қазір 50-ге жуық арба бар. Онымен қоса балдықтар жалға алуға болады. Тұтынушыларға жоғары сапалы еуропалық өндіріс үлгілері ұсынылады. Гипс носить. Аяғыма гипс салынғанына 6 апта болды, тағы бір ай жүремін осылай. Біз Бурабайға бармақшымыз. Оңай қозғалу үшін арба алып жатырмын. Өйткені бізге ұзақ уақыт бойы балдақпен секіру оңай емес. Веложолмен мүгедектер арбасына міну үшін шаршайсыз, ал мынау ыңғайлы деп ойлаймын. Жарнамалардан табылды. Сәулеге жолдасы үрістен қолдау көрсетеді. Ерлі зайыптылар тәуліктің кез келген уақытында жұмыс істейді. Тұтынушылар көп жағдайда жеткізу қызметін қалайды. Онымен үрістен айналысады. Оның айтуынша мүгедектер арбасының ай сайынғы жалғалу бағасы 30 мың теңге, ал бір күндігі ақысы 2 мың теңге. Балдықты жалғалу тәулігіне 500 теңге. Соңғы жарты жылда 200-ге жуық адам өтініш білдірген. Олардың арасында елорда тұрғындары мен қонақтары, сондай-ақ шетелдіктері бар. Біз арбаларды сатып алдық. Бұл арбаларды елорда тұрғындары мен қонақтарына береміз. Тұрғындар телефон арқылы хабарласады. Біз инстаграмдамыз, ойлыксте, тугисте жарнамалаймыз. Елестетіңізші, бір адам түн ортасында бір жерін сындырып алды. Оны үйге қалай апаруға болады? Сондықтан мүгедектер арбасын, балдақтарды, жаяу жүргіншілерді жалға алу жазылатын осындай ақпараттық жапсырма. Белгі болса, адам бұл жағдайдан бірден шыға алады. Айта кетейік, ерлі зайыптылар бизнес гранттар бойынша бизнес бастау байқауына қатысқан. Нәтижесінде 1 миллион 200 мың теңге ұтып алды. Барлық қаражат осы кәсіпке салынды. Енді олар жобаны одан әрі кеңейтіп бизнес қолдау үшін түрлі байқауларға қатысуды жоспарлап отыр. Дәрбек Бақытбек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Астанада Тұмар ұлттық телевизиялық байқауының қорытындысы жарияланды. Бұл медиа саладағы басты марапаттардың бірі, биыл 7-ші рет өтіп жатыр. Дүбірлі додаға қатысу үшін 2000-ға жуық өтініш түскен, оның 250-ден астамы ақтық сынға жолдама алды. Байқауда 12 номинация бойынша анықталған жеңімпаздарға 1 миллион теңге көлемінде сыйақы табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы байқау жылдағыдан өзгеше. Номинацияның енгізілуі, яғни біз анимациялық фильмді біздің ұлттық телевизиялық медиа алаңда анимациялық фильмдердің өскен деңгейін көрсетеді. Яғни біз бұны бөлек номинация ретінде анимациялық фильмдерді қарайтын боламыз биылдан бастап. Астана қаласының 25 жылдығына орай коллекционер-этнограф Бахаргүл Төлегеннің «Жауқар жәдігер» атты көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Онда мәдени құндылығы аса жоғары, бірнеше ғасырлық тарих бар, мыңнан астам жәдігер қойылған. Орталық Азия және қазақ халқының сирек кездесетін антиквар бұйымдарын коллекционер 20 жылдан астам уақыт бойы жинап халыққа таныстырып келеді. Көрменің өтуіне «Газ-Экспо Конгресс» ұлттық компаниясы, Астана қаласының әкімдігі және «Аманат» партиясы мұрындық болды. Мақсатымыз осы жоғалып және азайып бара жатқан ұлттық құндылықтарымызды, ескі бай мұрамызды жас ұрпақтың арасында кеңінен насихаттау,
және ата-баба көздің қарашығындай қорғау, және өскілің ұрпаққа аманат жеткізу менің басты мақсатым. Рухани жан дүниелері толып, мынандай болған екен ғой, біздің ата-бабаларымыз осында киім киген екен ғой, мынандай тақия бастарына киген, мынау дегенің, мынау суақина деген соның өзі көздерін алмай қарап тұрады. Біздің өзіміз қанша алып бізде бар біраз нәрсе сақнаға киіп шығамын, соның өзінде осындай көрмеге келгенде бақыр гүлдің мен көп затынан көзімді ала алмай қаламын. Әрқарай Астана Таймс орыс тілінде жалғасады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.